Қайырлы күн оқырмандарым. Бүгін жаңа тақырып сен дегенің мен деген жаңа тақырыппен жұмыс жасайық. Яғни біз біраз уақыт кішкене басқа жаққа сәл бұрылдық. Жаңағы сен деп кеттік қой, сен ақылсызсың, мен дұрыс айтам, сен тыңда деп. Содан көп қарсылықтар көріп кеттік, және де дұрыс емес рөлдерді алып жүрген адамдарды да ашуландырып, олармен араласпай, оларды жек көріп, өзімізде бұрыс жаққа кетіп қап жатыр екенбіз. Енді осыны қалай түзейміз? Мысалы, өміріңізде сіздің үйіңізде, немесе бала шағаңызда, немесе туған туысыңызда, немесе көрші қолаңызда қай жерде бұрыстық бар, сол жерде сен деп емес, мен деп қарап көріңіздер. Мен кезіндегі өзімнің басымнан өткенді айта кетейін. Мысалы, мен боқтап сөйлемеймін, және де қатты зекіп сөйлемеймін. Бірақ маған біреу боқтап сөйлеп, қатты зекіп сөйлесе, сондай қатты ашуым көтерілетін. Сол адамды жек көретінмін. Соны кейіннен түсіндім. Сен деп тұрғаны мен екенмін. Енді қараңыз. Жаңағы адам мені өмірде жақсы көруге үйретіп жүр екен. Мен ондай масштабта негатив айтпаймын, бірақ та менің де өзімнің масштабымда негатив бар. Мен өзімнің зеркальный отражениемда увеличительное стекло арқылы көреді екенмін. Сол жаңағы адам сол рөлді алып, маған көрсету үшін Аллахтан берілген адам екен. Оның миссиясы сондай. Былай қарап тұрсаңыз, менің жүрегіме батып жатады, оның жүрегіне батпайды. Ол ары қарай күліп ойнап жүре береді. Бір терминдер пайда болды, олар вампир, олар абьюзер деген сияқты. Сөйтсе, олар вампир да емес, абьюзер да емес екен. Олар, мысалы, жаңағы адам мен жақсы болу үшін сондай рөлді алып ойнап жүр екен. Аллахтың құдіреті. Сонда мен оны түсініп, өзімдегі жаңағы негативтерді сен дегенді менге ауыстырып, өзімдегі негативті тоқтатып, жаңағы адамға жақсы көзбен қараған кезде ол адамда өзгерді. Жаңағы істерін тоқтата бастады. Енді бірден деп айтпаймын, ақырын ол адамды тоқтатты. Сонда мына өмірде, орыстар айтады, у Бога нету руки, кроме твоих деп. Сол барлық адам таптаза жаннан тұрғандықтан, бәріміз өте таза жанымыз өте ақылды. Соны түсініп алуымыз керек екен. Енді бүгіннен бастап сен деп бір адамға бірдеңкені ойлап айтқымыз келсе, менге көшірейік. Сол кезде барлық нәрсе өзі шыға келеді. Мысалы, сіз бір адамның қылығына қарап ашуланып тұрсаңыз, мен ашуланып тұрмын. Неге мен ашуланып тұрмын? Яғни, маған ақылым төмендеп, ақылсыздығым жоғары тұр деп. Енді оны ақылды шығарсаңыз, ақылсыздық төмендейді. Ал егер ақылсыздықты шығарсаңыз, ақыл төмендейді. Екеуі бірдей, бұл бір қатарда тұратын нәрсе емес екен. Ал адамдар бәріміз бір қатардамыз. Мысалы, біреуді ақылсыз деп санасақ та, онымен бір қатардамыз. Біреуді жаман деп санасақ та бір қатардамыз. Сонда біздің жұмысымыз неде? Біздің жұмысымыз бірігіп, жаңағы ақылсыз деп тұрған адамның өзіне бір қатарда тұрып, екеуміз былай жасайық деп мейіріммен көмектесіп жіберсек, сонда біздің сауабымыз өседі екен. Сауап өсіп, жақсы істер көбейген сайын, адамның алдыңғы өміріне сол жақсылықтар былай салына береді екен. Ал егер де, мысалы, айтады ғой, 1000 жамандықты бір жақсылық жеңеді деп. Бүгінгі күнге дейін қате нәрсе жасап келе жатса, адам еш қалаңдамау керек. Жақсылықты жасап жүру. Сонда мына жерде сондай 1000 қателік болса да, мына бір жақсылық сол 1000 қателікті жояды екен. Міне өмір өте оңай және жеңіл екен. Осы жолға барлығымыз бүкіл қазақ ұлты болып көшіп алайық. Сосын мына сөзде құдірет бар дейді. Енді барлық адамдар жаңағы көрген жамандығын лезде біреуге жеткізуге асығып жатады. Асықпаңыз, өйткені сізден шыққан сөз сізге ғана келеді. Біреуден жамандық көрсеңіз, яғни ол адамның тілеуін тілеңіз. Мысалы, бір көшеде ауырып тұрған адамды көріп қалдыңыз.
бірден жаңағы Аллах тағала шипаңды бер деп сұраңыз. Көшеде мысалы қазір енді қоғамда бар, жастар бірін-бірін құшақтап жаңағы ашық түрде енді сүйісіп жатады. Негізі абзалында әрине олар жаңа халық жоқ жерде жасағандары дұрыс. Иә. Енді олай жасай алмай тұрса, Аллах тағала екеуіне бақ бер, жақсы махаббат бер, шынайы махаббат бер деп сұрап өте беріңіз. Только жақсылықпен ғана алдыға қарай жүре беріңіз. Сонда жақсылықпен адам алдыға қарай жүре берсе, жамандықтың бәрі адамнан былай қалып қалады. Мысалы, жаңағы суға барып малтысаңыз, сіз қолыңызды былай жасаған сайын ары қарай тереңге қарай жақсылық жаққа қарай жүре бересіз ғой. Тура сол сияқты. Мына жамандық адамнан қалып қалу үшін кішкене жұмыс жасауымыз керек екен. Енді асығып ештеңені жасап керек жоқ. Өйткені мына ішкі дүние, біздің ішкі дүниеміз мына тылсым дүниемен бірге тұрған дүние. Және де біздің жанымыз ақылды болғандықтан, біз жанды тыңдап үйренуіміз керек, өзіміздің жанымызды тыңдап үйренуіміз керек. Жанымыз таптаза. Жан нені біледі? Жан жаңағы адамның да таза екенін біледі. Яғни біз сөксек, ұрыссақ, ренжісек, мына жүрек тарсылдап, жаңа тамақ қысып, ренжіп, настроениенің бәрі түсіп қалатыны сол. Өйткені жан сөйлесіп тұрады. Мына дене де бізбен сөйлеседі. Содан кейін дене ауырады. Дене ауырған кезде ол да сөйлесіп тұр. Ол нені көрсетіп тұр? Дене ауырып, адамның қатесін көрсетіп тұр. Адам сол қателіктен кетсе, дене қайтадан жазылады. Енді дәрігерлер, жаңағы дәрі, шөп дегеннің бәрі ол екінші тұрған нәрсе. Адам өзі бірінші. Айтады ғой, первичный адамымыз, иә? Енді барлық нәрсенің сұрағы негізінде 3 сөзге келіп тіреледі ғой. Қайдан келдік? Раббымыздан келдік. Қайда жүрміз? Мына жер Раббымыздың үйінде жүрміз. Енді біреу кіріп сіздің үйіңізде тәртіп бұзып жатса, сізде кейде ұнамайды ғой, сол сияқты. Мысалы, жаңағы Аллахтың үйінде жүргенде кішкене тәртіпті болып жүргеніміз дұрыс. Ойымыз түзу, сөзіміз түзу, ісіміз түзу, тәртібіміз түзу, мына эмоция түзу, және де сезім түзу болу керек. Одан қайда барамыз? Тек қана Раббымызға барамыз. Басқа баратын жеріміз жоқ қой. Сондықтан адам мына дүниеге келгеннен кейін біздің бәрімізде инструкция бар. Жаңа Құран оқып, сөрелерді оқып, жамандықтан бас тартып, жақсылық жасауға ниеттеніп, сол не нәрсеге ниеттенеміз, сол нәрсе болады. Жақсылық жасау арқылы жақсылық алу керек. Қазақта енді бір керемет күшті сөз бар. Жақсылық жасаудың кішкене сәл мотивациясын айта кетейін. Жақсылық жасасаң да өзіңе, жамандық жасасаң да өзіңе дейді. Неге? Өйткені адамда мына 7 чакра бар. 7 чакрамыз деген ол біздің 7 атамыздың істеген нәрселері. Қазақтар соны білген, 7 атаны не үшін зерттеген, қай ата немен айналысқанын бәрін ұрпақтан ұрпаққа айтып отырған. Өйткені 7 чакрамызда тұрған 7 атамыздың істеген нәрселері біздің чакраларымызда бар. Әрине, енді өте жақсы, жаңағы семьядан шығып, бұрыс жолға кетіп қалуы да мүмкін. Өйткені жаңағы мына эго деген бар ғой, енді табиғатында эго негізінде басшылыққа тұрса, адам кішкене адасады. Сол үшін адамға ақыл берілген. Ақылды қолданып, ақиқатта Аллахтың жолымен түзу жүру үшін. Эго да керек. Біз мысалы тамақ ішіп, ұйықтап, жаңа оқып, білім алып, жаңада мына дүниені эго таниды. Осы дүниедегі нәрсені сол эго арқылы аламыз. Сонда біздің өмірімізде жаңағы бізге зиянды нәрсе жоқ екен. Бірақ соны дұрыс жасай алу үшін бізге адамға эгомен қатар, енді нәпсі деп жатады ғой мұсылманда, эгомен қатар ақыл берілген. Осы ақылды әрдайым қоса отыру керек. Ақылда бізде не тұру керек? Жанымыз ақылды екен, өзіміз ақылды екенбіз, жанды тыңдасақ. Ақылда бізде ақиқат және Аллахтың сөзі тұру керек. Сонда ойымызда, сөзімізде, ісімізде, тәртібімізде, эмоциямызда, сезімімізде Аллахтың айтқаны тұрса, адам ең жоғарғы деңгейдегі бақытты адам болып шығады.
бақытты адам ол рухани байлығы мен материалдық байлығын тепе-тең ұстай алады. Ал егер де рухани адам байымай жатып, материалды байыса, ол да рухани байлығын жеткізіп алған жақсы. Өйткені материалды байлықтың өзі қайырлы болу үшін, арты дұрыс болу үшін, мына рухани байлықты жеткізіп алса, сол ары қарай мына материалдық байлығы да рухани байлық келгеннен кейін қайырлы бола бастайды. Өйткені дұрыс іс жасай бастайды. Сондықтан мен дегенім, сен дегенің мен деген программаны қолдана отырып, әр адамға қарағанда не тілейсіз, сол тілегіңіз өзіңізге келетінін біліп отырыңыз. Өйткені таяқтың екі ұшы бар. Мына ұшы қозғалса, мына ұшы да қозғалады, иә? Енді мен сіздерге кішкене айтып қояйын. Сіздерге келіп адамдар ұрысуы мүмкін, немесе істеген жақсылығыңызды білмеуі мүмкін, немесе айтады ғой, менің мойныма отырып алып, жаңағы сөйтіп алды, бүйтіп алды деп жатамыз ғой. Сол сөйтіп алып, бүйтіп алып жүргеннің өзі оның рөлі. Жасай беріңіз, жақсылықты жасай берейік. Сонда мына жақсылық жамандықтан бізді алып шығады. Біз шығып алғаннан кейін анадан күшті болып кетпейміз, бәрібір бір дейміз. Оны да шығарып аламыз, иә? Сөйтіп бір-бірімізге көмектесіп ел боламыз. Міне, сонда қараңыздар, балаларды да енді жаңағы өте жұмыскер қылып, өте пысық қылып, еңбекшіл қылып үйрету керек. Өйткені мына табиғатта екі аққан энергия бар. Біреуі дұрыс, біреуі бұрыс. Енді бұрыстықта жалқаулық, бәрі бар, тәкаппарлық, эгоизм, важность түгел бұрыстықта тұр. Жақсылықта, наоборот, жақсылық бар, мейірімділік, жаңағы бүкіл Аллахқа, адам баласына бәріне деген махаббат тұр, иә, дұрыстықта. Осы дұрыстықпен жүрсе, мына жан адамға көмектеседі де, ашылады да, жан содан кейін дұрыс нәрселерге энергия бере бастайды. Ал егер де адам біреуден жақсы боламын, мықты боламын деп бастаса, онда жан көмектеспейді, адам өзінің күшін салып, шаршап жүріп жұмыс істеп кетеміз, иә? Сондықтан көрдіңіздер ме, жаңағы шешім мен талдау адамның өзінде таңдау. Выбор и решение за человеком деген осы. Шешім мен таңдау бізде тұр. Сондықтан біз дұрыс нәрсені шешіп, дұрыс нәрсені қабылдап үйренейік. Және де бұл дұрыстық, сіз жасаған дұрыстық, сіз жасаған жақсылық, ол 7 ұрпаққа тарайды. Егер де сіз қазір бір ұрпағыңызға жаңағы үй әперіп, көлік әперіп қойсаңыз, ол арғы ұрпағыңызға тарамайды. Шейхтің айтқан сөзі бар ғой. Японецтердің айтқан сөзі бар. Когда родители пашут, дети отдыхают, внуки будут голодать деп. Ол рас, өйткені енді балаңызды еңбекке үйретпегеннен кейін, ол әрине ары қарай өзінің потомығында дұрыстап өсіре алмай қалып жатады, иә? Негізі ол да тап-таза жан, ол да Аллахтан келген, қолынан бәрі келетін еңбекшіл адам еді, бірақ баланы жастан үйрету керек еді, сондай жауапкершілікке, бәрін жасауға, иә? Ал көбінесе адамдар қателесіп қалады да, жаңағы балаға бәрін әкеп берсе, мен көрген қиындықты көрмесе деп ойлап, керісінше жасап тастайды. Өйткені адам ақиқатты түсінбейді, өмірдің заңдылығын түсінбейді. Өмірде барлық нәрсе жұмыс істеп тұр. Қозғалыс, дене қозғалса да өзі ауырмайды, иә? Өсімдік өссе де пайдасы тиеді. Бала да өссе жақсы болады, егер жақсы тәрбиелесеңіз, әрине. Сондықтан тек қанағы білімді ақша табу үшін ғана алмау керек. Білімде алу керек, баланың тәрбиесі де болу керек, және де бала мына Аллахты тану керек. Ол міндетті түрде барып бір жаңағы басқа ағымға әртүрлі жерге кіру емес, үйде отырып ата-анасымен бірге, мысалы, қисаларды оқыса да бала тани бастайды. Сосын бала пысық болу керек. Барлық істемей отырып қалғаннан қарағанда көп нәрсені жасап үйрену керек. Сөйтіп жүріп, ол өмірде өте көп нәрсені жасап кететін мықты бала болады. Өзіне де қайырлы, әке-шешесіне де қайырлы, өзі кейін семьялы болады, семьясына да қайырлы, бала шағасына да қайырлы, үш жұртына да қайырлы, берекелі адам болып шығады. Осыған жетіп алған адам, енді ол өзі осы дүниеде неге келгенін біліп, бақыттың жолына түсіп, бақытқа кенелген адам болады екен. Жақсы, егер де менің бір сөздерім дұрыс болмаса, сіздердің көңілдеріңізге тиіп кетсем,
кешірім сұраймын. Кешіріңіздер. Қатем болса айтып қойыңыздар, бөлісе отырайық. Рахмет сіздерге.